Олар кемпірлер емес. Интернет материалларын оқып отырсам, көзім бір хабарға түсті. Мексиканың Мехико қаласында жасы 65-тен өткен нәпақақорлар үшін арнаулы университет ашылыпты. Бұл жерде нәпақақорлар сөзіне сипатлама беріліп кеткен екен. Пенсияға шыққан адамға айтылатын осы бір аттаманың мазмұны тура көрінгеніменен құлаққа juda жағымсыз естіледі деп шайырымыз айтып кеткен екен. Онда қарияларға өз білімін тереңдестіруге мүмкіншіліктер тудырылып, басқа да көп дөңгелектерге қатынасуға ұқсайды. Барлығы дерлік жалғыз басылы, үйінде күткендей әмеңгері жоқ, қауендерсіз адамдар екен. Олардың арасында қайтадан тұрмыс құрғысы келетұғын хаяллар да көп шығар-ау деп ойлап қойдым. Өйткені жақын ағамыз жеңгемізден кейін 10 жыл бойдақ жасап, жақында 81 жасына қарағанда әлемнен өтті. Өзі бір мәдениетлі, келбеті келіскен адам еді. Ата-бабалары үлкен діни ұламалар болған үшін білетұғын адамлар Мақсым аға десе, жеңгемізге құрдаслары елді ишан деп хазірлесетұғын еді. Ол хақиқатында да Бибі-Батпаның нағыз қызы елтілікті орнына қоядығын адам еді. Жеңгемізден кейін ағамыз сәл шөгейін деді. Жылы өткенше жүзіне хасыл дәркек оралмады. Ініміз әкесінің дәртін аз ғана болса да жеңілету үшін өзінің 6-шы класс баласына атаң менің боласаң деп бірге жатқызып қойды. Бірақ ағамыз бір хаптеден кейін ақлығын ата-анасының бауырына қайтарды. Құдай тала мені аяғанда кемпірімді алар меді. Жалғыз қалсын деген шығар, деді баласыменен келініне. Ол жасында Құранды кәрімнен алған сабақларын ядында қайта тікледі. Намазға үйді. Келіні енді балаларының азанғы оқуы үшін ғана емес, ал таң намазының тахарат суын даярлауға да оянатұғын болды. Қонақ күтіп кеш жатқан күндері ініміз келіншегінің орнына өзі ерте тұрып, құлласы әкесінің жеккелікке түспеу үшін қолдан келген қызметлерін аямады. Әкеңізге тахарат суын жылтып бергендей біреуді әперің. Жеңгеміздің жылынан кейін інімізге ағайын туғанлар осындай мәселе қойды. Бұған дәстебінде қыздар шошып кетті. Олардың бәрі де бір үйдің бикесі, үйлі жайлы болып кеткен болса да, анамыздың төсегін ешкімге бастырмаймыз деп тұрып алды. Бұл сөз ер балалардың да жүректеріне ләрзем салды. Ананың исі сіңген көрпе төсеклер, қолы тиген бұйымлар, жүрген ізлері керек болады деп тықышлаған затлары елі оның мехрибан жүздерін естетер. Хүкімдар уақыт өтмішке толық әкете алмаған еді. Маған елі анамның ақ жігіт деп шақырғаны құлағыма тал-тал естіледі деп жылап жіберді үлкен ініміз. Жасы үлкеніміз жораларының деу-кеуіне еріп, жөнлі біреу табылса көрсем бе екен деп жүр еді. Ұл қызларының мына түрінен қорқайын деді. Қойың, мен сіздерге үйленемен дедім бе? Деп айтпақшы еді, үйленемен деген сөзді тілге алуға да ұялды. Har қандай кеуіл жарасының тәуібі уақыт деген ғой. Арадан жылдар өтуіменен әммесі де әстен суыса басылады. Ұл қызлары тез хабар алып, ақылқылары еркелеп, келінлері қанша мейірман болмасын, жалғыздық біліне берді. Балалары har қилы жолларын ойлап көрді, бәрі бір болмады. Енді олар өздерін әкесінің алдында үлкен қарыздардай сезе бастады. Бір күні бәрі жиналысып отырып, аға, сіздің басыңызды құрайық. Өзіңіздің кеуіліңізге алып жүргеніңіз болса айтың. Болмаса біздер жабылып ізлейік, десті олар. Бұл уақытлары арадан 4 жыл өтпеді. Бұлардың үсі гәпті бастағаны жүда мақұл болды, деп ойлады ағамыз. Баяғы айтқан гәплеріне қысынып, мені үйлендірмегені үшін өздерін жүда бір айыплы санап жүр еді. Енді мен де өзімнің ойымды айтып бұларды қуантайын. Ол балаларына бір қаратты да гәп басылады. Қой бір терінің ішінде неше рет азып, неше рет семіреді дегендей, өткен жылдар ішінде бір өзімнің басымнан түрлі нәрселер өтті. Дәстеп суыпта қалдым, үй толы азау-ғазау азаматларым тұрып, өзімді жалғызлық қажығанда сіздерге айтпай біреулерді іздеп те көрдім. Ол неге тұр ентігіп қалды. Қатты сөйлеп атырған ақ жоқ еді. Соңғы уақытлары жүрсе де, тұрса да осындай бәлеге ұшырады. Тез қартайып атырман ба? Бір данышпанның ұзақ жасаудың қартаюдан басқа жолы жоқ дегені есіне түсті де қайтып мәселеге оралды. Балаларым, мен сіздер айтып отырған нәрсені үзіл-кесіл қойдым. Енді бұл хақында қайтып арамызда гәп қозғалмасын. Аға, өпкелемедіңіз бе?
балам, өкпелеме. Бұл нәрсе біздің жасымызға да тура келмейді екен. Халықта ақыр заманда қатын базаршы, еркек қазаншы болады деген нақыл бар. Қазір ебінде есі бар, дені сау кемпірді ешкім қолдан шығармайды екен. Оның аймайы уақытында берілетін енепаттай пенсиясы бар. Келінлердің бәрі базаршы болып кеткен. Балаларын кемпірге тастап, өздері айлап қаңғыратұғын болған. Үйінде кемпір жоқлар атлан шап болып пұлына кемпір іздейді екен. Қазір жөнлі кемпір қарыға тимейді. Ал тиемен деп жүрген сенің үйіңе жараспайды. Табақлас болғандай адамлар емес. Ағамыз аз ғана тыныспадан кейін басын көтеріп, балаларына «Ане, ауқалылар ұсындай» дегендей мұртынан күліп қойды. Жақында бір анекдот естіп еді. Ерте заманlarda адамлар хаж сапарына паю пияда атланып 4-5 ай дегенде жетедіғын дәуірде зияратшылар бір таудың жанбауырында демалу үшін отырса, бір жігіт кішкене ғана арық кемпірді арқалап келіп, ол да отырыпты. «Балам жол болсын», депті бір қария. «Рахмет ата, бұл инсан менің анам болады. Перзентлік парызымды өтеу үшін екінші мәрте хаж сапарына апаратырман», депті жігіт. «Вай, жолы болғыр баламай, бұл кемпірді өйтіп арқалай бергенше бір қарыға берсең болады ғой». Сонда кемпір, «Баланың соған ақылы жетпесе не қылайын» деген екен. Қазіргі заманда ондай кемпірлер жоқ, оған зәрулік те жоқ, демекші болып тұрды да, бұл анекдотты балаларына айтуды ерсі көрді. Бұл өзіміз білетұғын, куәсі болған бір шаңырақта жүз берген уақиялардан еді. Біздің күні менің кемпір деп отырғанларымыздың әр бірі ошақ басында азиз ана, яратқан иеміздің жер бетіндегі жаратушысы. Атақлы халық шайыры Төлеуберген аға Жұмамұратов пенен отырғанда кемпір қарлы дегенді айтқызбайтұғын еді. Ол келіншек, шупты, кейуаны, ана. Неге осы сөздерді қолданбаймыз? Шайыр айтқандай, қазір аналарымыздың қадір қымбаты бұрынғыдан да артып баратырғанын байқау қиын емес. Перзентлеріміздің сана сезімі өсті, білімі артты. Олар Хазіреті Имам Бұхаридің мына рауаятын жүректеріне жайлаған. Бір күні пайғамбарымыздың алейхиссалам алдына келіп, «Ай Алланың Расулы елшісі, адамлар ішінде жақсылық қылуыма кім көбірек хақлы?» деп сұрапты. Сонда ол зат «Анаң» депті. Онан соң кім деп сұрапты. Ол зат «Анаң». Және кім? «Анаң» депті. Онан кейін 4-ші мәртебе сұрағанымда ол зат «Атаң» деген екен. Ананың перзентті дүнияға келтіремен дегенше көрген қиыншылықтарын еш нәрсе менен салыстырып болмайды. Сол қиыншылықтар оның перзентке деген мехір мұхаббатын және тастырады екен. Оған мысал, Канада қорқаналарының біреуінде буаз бұғаларды туар уақытта қиналбасын деп үйіне шаншып емлепті. Аналық азабын шекпей туған бұғылар болса, балаларына мехір жоғалып, емізбей қойыпты. Ана сүтін емген перзент де өз уазипаларын ұмытпауы керек. Төребай атамыздың 5 перзенті бар еді. Құдайы бергеннің ұлы 4 болар, бірі намарт болса, бірі март болар деген екен мақтым құла. Сол айтқандай, бірінің сұйығын, бірінің қоюы толықтырып, ұлым айтқанда балаларының бәрі жақсы дейтұғын еді. Атамыз кемпірінің алдында кетті. Бірақ кемпір көп ұзамай инсульт болып қалды. Шешеміз текарынан районда кішкене баласының қолында болды. Бірақ бағанағы Құдайдың берген 4 ұлы менен бір қысы өз әрі кезеклесіп, анасын әр бір өз үйінде 1,5-2 айдан әлпешлеп бағып отырды. Ярым мешел болып қалған адамның күтімі ауырмалығын бөлісіп барды. Бәлкім сонан болар, шешеміз және 11 жыл жасады. Қазір елімізде хаж аналарымыздың қатары көбейді. Біреуінің мерекесіне бара қойсаң, көлдің ақ қуындай бәрінің дізілісіп кәтірғанын, қайтта тойда топ-топ болып, ел арасында иман нұрларын шашып жүргенін тез көретұғын болдық. Ана. Бала тәрбиялаған әр бір хаял ұсы ұлы ісім менен аталады. Демек, оған халықтың берген жоғары бағасы бойынша айтқанда, бір қолы менен бесікті, бір қолы менен дүнияны тербету жауапкершілігі жүкленеді. Осындай ауыр лауазымда өз вазипасын күн сайын атқарып, демі біткенше перзент үшін өмірін піда ететұғын инсанды қалайынша ғана әлпешлемейсің.